Елде су тасқыны кезінде дәргерлер 24 әйелді босандырған. Қазір бұл аналардың да, балалардың да жағдайы тұрақты. Осыған байланысты үкімет басшысы Олжас Бектенов жұмысына адал медицина қызметкерлерінің қажырлы еңбегін атап өтті. Оның ішінде Ақтөбе облысы Нұра кентінің тұрғынын егіз босандырған ауылдық амбулатория дәргерлеріне алғысын білдірді. Оқиға аудандық ауруханадан 90 шақырым жерде су басқан елді мекенде болған. Дәргерлердің бірлескен әрекеті нәтижесінде салмағы 2 келі 800 грамм және 3 келі 50 грамм болатын екі қыз аман есен неге келді.